время 14:52. Вы присутствуете в планете, содержаны, было содержано подозрение в сбыте наркотических средств. Правый карман джинсы. Сотовый телефон белого цвета, марки Samsung Duos. Деньги. Под купюры по 2000, 4000. Откуда эти деньги у вас? Знакомый. Кто дал? Знакомый кто? Влад. Влад. Зачем? Для приобретения марихуаны. В заднем кармане что-то зеленого цвета. Похоже на наркотические вещества. У вас имеется при себе наличие там незаконно хранящего вещества? Есть у вас? Имеете вы? Да, да. Имеете. Мы сейчас при присутствии понятых будем вас обыскать. Купюра 1000. Раз, два, три, четыре, пять. И по 502. Общую сумму 6000. Добровольно показывает законно запрещающиеся вещества. Ағымдағы жылдың 12 тамыз күні Омск қазақстан облысы ішкі істер департаменті есірткі бизнесіне қарсы күрес басқармасының қызметкерлерімен допинг жедел профилактикалық іс-шарасын атқару барысында Шымкент қаласының тұрғыны 1966 жылғы азамат есірткіге ұқсас затты сату барысында ұсталды. Қалтасын қарау барысында 4 мың теңге тәркіленіп, сонымен қатар үйін тінту барысында 16 дана қағазға оралған есірткіге ұқсас көк шөп тәрізді тәркіленді. Сот сараптамалық нәтижесінде осы тәркіленген заттар 310 граммнан астам есірткі заты марихуана екенін анықталды. Қазіргі таңда бұл азамат қамауда, тергеу амалдары жалғасуда. Түн ішінде жүрген балалар кеше түнде Нұрсат шағын ауданындағы полиция бекетінің қызметкерлері бір топ жасөспірімді анықтады. 4 жеткіншек сағат түнгі 12-лер шамасында көшеде жүрген. Қастарында ересек ешкім жоқ. Айтуларынша достарын іздеп жүрген екен. Не істеп жүрсіңдер? Бір баланы іздеп жүрген. Жоғалып кетті? Достарым ба? Жоқ, жоқ. Resimlerim ama onlar da geçirmeye gelin, duruyor onlar diye. Оқиға орнына жасы кәмелетке толмағандар ісі жөніндегі инспекторлар келді. Содан кейін балалардың ата-анасының ұялы телефонын алып, қоңырау шала бастады. Анық болғаны 4 жеткіншек те осы Нұрсат шағын ауданында тұрады. Жергілікті мектептің 6-7 сыныбының оқушылары, тәртіп сақшылары жеткіншектерден түсінік ала бастады. Енді олардың бұл әрекеттері үшін ата-аналар жауап береді.